Пабыққа және бүгін біз осындай керемет үйді аралаймыз және ең қасымда ұмытып кеткенім Ералыс, яғни Эбро арнасы. Ал бүгін біз осындай керемет бір үйді аралайтын боламыз. Давай. Және қасымда Асылай бар. Ал Енді бүгін кеттік, ал давай. Кеттік, давай. Біз О, қазір қайда жүрміз бұл? О. Қандай жер? Ема. Ұйықтап Тұра. алсақ, жақсы еді. Е, кемеде жүрміз. Ой, суға түсіп кетпе. Так, біз кемеде жүрміз, қара, как будто. О, ұйықтап алсақ, қалай кетті? Так, мынау не? Ана астында баспалдақ, сен көрген. Так, көрейік. Артында. Е, артында жын. Не тұр баспалдақ дейтін? А, мынау. Анда не, теңізге шомыла алмаймыз ба? Мынау жүр болсын. Так, мынау а, мынау жүзетін жер ғой мынау. Не? Мына ішінде не жазылып тұр? Жүзу Мынау не? мүмкін. Өшесің, мынаны басасың. Да, жоқ. Жүзу мүмкін. Қой, енді, енді ар жақ бар. Так, қараңыздар, достар, сіз бізге мынау зомбидің басы. Мынау зомбидің басы екен, достар. Қараңыздар, оқыңыздар. Глава зомби. Глава деген бас, зомби. Білесіздер. Жүзіп жүрміз біз, ей. Дай зомбидің басын киіп алайық. Қазір. Киіп Бұл аламыз. әдемі. Мхм. Е, анаңға жүзіп жүрміз, ей. Білемін, көріп тұрмын. Кетті. Так, мынау не? Не бар? Жоқ. Жүзіп кеттік қой. Так, бұл қара скелеттің басы. Жүзіп кеттік. Ой, Так, қоя ай, тұр. ой, жүзіп кеттік, ой. Қалай? Түсіп кеттік па, не? Иә. Е! Мынау подвалды қараңыздар. Подвал Подвал бар емес, екен. мына астына барасың. Так, есік. Бір жерде не бар? Туалет. Туалет. Ұят болмасын деп қой. Құрсын десейші. Мә, жүздік қой, қай. Так, жүзіп кеттік вообще біз. Ой. Мынау не? Мә. Жататын жер. Жататын жер. Суып салған. Су толып кетті. Ойлы, біз бір нәрсемен жабу керекпіз. Так, су қай жерден ағып тұр бірінші? А, жоқ, ағып тұрған жоқ ол. О, шкаф. Мә! Қараңдар, шкаф. Не салып қойған? Шкафты қалай жүз? Базар жоқ. Ұйықтап алайық біраз енді. Так. Сосын Ема. Ұйықтайтын төсек жоқ дұрыс. Опа. Мына жер. Ей, туалеттеріне дейін неме су басып кеткен. Ұйықтап алайықшы Құрысын. ана жерге. Ей, ұйықтай алмайсың. Да, өтірік өтірік ұйықтаймыз. Ам, ам. О, е. Не болды? Таң аттырып, жаңбыр жауып бірінші. Тұра тұр, бірінші время ні өзгертейік. А, жоқ, дұрыс, иә. Время ні өзгерттік, енді погода ны өзгертеміз. Янсы болды. Ема, таң атып кетті ғой. Кеттік біз. Ой, шығайық, ема. Үйімізге қайтайық, болды. Теңізде көп жүріп кеткен сияқтымыз. Бәрі жүзіп кеттік қой. Қай жаққа барады? Қоя тұр. Мынау не? Жүзіп. А, міне екен ғой. Жүргізуші, біз қайтамыз, тоқтат. Да, жоқ, жүргізуші қайда? Е, бүкіл кетіп қалыпты ғой. Жарайды, мен кете берейін онда. Қалай шығамыз? Шығатын жер қайда? Әне, артында, артында. Мынау- Артында, артында. Содан жүзіп жүрейік. А, жүзейік. Ана пальманы қараңдар. Давай, міне. Уже біз үйге А, біз әне тұр үйіміз. Үйге жетіппіз. Кеме Ема. жүзіп кетіпті ғой даже. Иә. Сол Жүзе алады Ой, екен, біз білмеппіз. жүзіп- Жүзе алады. Судың астында жүзіп жүрміз. Даже жүзе алатын білмеппіз, иә? Ойбай. Ойбай. Тезірек шығайық. Уф, шықтық қой. Шығып кеттік қой. Анан қара. Так, пальма. Пальманың жанына біраз демала тұрайық. Қара. Маған текстурасы ұнады негізінде. Пальмасы жесе. Так, біз так, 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 Wi-Fi дейді. Ал бүгін осындай картада енді үй аралап қайтайық айтпақшы. Вау. Мынаны қараңыздар, бүйтіп ашатын жері бар өзінің. Так. Е, мына жері нормально, қараңыздар. Отыратын орындық. Шай алып келіңдер, келін десең. Так, мына жерден өте алмайсың, мына жерден өте аласың де. Е, мынаны қараңыздар, достар. Оңай жасаған. Пеш. Пеш қой сонда бұл. Так, мынау сөре. Ема, жындау шықты ғой. Ат қалып еді. Пиу. Қараңыздар. Қоя тұр. Сол жаққа барайық. Же, да, ну, шығайық, кеттік, кеттік. Кеттік. Так, мына жаққа шығатын жақ. Түніне қарасақ. А, міне. Бұл емес. А, е. Так, бұл Жоқ, бұл емес. Бұл Не емес. айтпақшы, бұл қалай бұл? Бұл сабақ оқитын жер ғой. А, иә. Өзіңнің ненің ғой ана. Өзіміздің орнымыз ғой сонда. Иә. Так, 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 шығатын жер қайда? Ане, ане. А, міне тұр. Мына жақтан барсың. Ой, жоқ, ол жақтан басқа жаққа барасың. Ане, не, пальма неге барасың? Жоқ, біз пальмаға емес, бағана. Ане, ане, міне. Машина. Таптық, таптық, таптық. Гараж. А, гараждамыз біз. Иә. Шығуға бола ма гараждан? А, жоқ. А, иә, жоқ, шыға аламыз. Лисаны қараңыздар. Үй, біп, біп. Мен ана зомбидің главасын Достар- қайдан алып кеткенімізді білесің бе, білесіздер ме? Так, мен Осындай қақпастар екен мынандай. Иә, сол кезде біз осы жерден пайда болдық, сол мына жерден алып кеткенсің Аты ғой. кім екен? Білмеймін, қазір оқиық. Неге оқып қоясың? Так, портрет бу, портрет бу. Қазақша. Так, білмеймін. Так, мынаны қара, мынандай жер бар екен даже. Екі түрлі ғой мынау, иә. Аха, так, опа. Осындай керемет үй. Доллар ата алмайтын шығармыз деймін. Так, мынаны қараңыздар, қандай әдемі жасап қойған жерді де. Негізі бұндай сәндер ойыма негізі менің келген емес. Осыдан енді көшіріп алатын деп ойлаймын. Өзім үй салғанда. Мына шыбықтарды қараңыздар, қандай күшті. Так, мына жақты қараңыздар, ема. Так, қоя тұр. Мынау пеш қой. Иә, пеш, пеш. Так. Мә. Опа. Мына өзен ғой. Шығуға болады екен ғой. О, мынаны қараңыздар, тұр қалған ғой. Сиқыр миқыр. А, жоқ, мынау көрінбейтін блок қой. Мынаны сындыруға болады әйтпесе. Көрінбейтін просто блок қойып қойған. Так, қазір көрінбейтін блок па онда? Бір өйт шығып, кірейік. Ал, оу, о, мынаны қараңыздар. Анау жататын. Баллон. Анау. Баллон жататын. Жоқ, ұйықтамайсың бұл жерде. Так. Демалуға да болады. Демалуға Мынау болады дейсің ғой. Секіретін жер, мә. Иә, секіретін жер дейсің. Мә, жаттығатын жер, мә. Маған қараңыздар, контейнер бар. Не қарайсың? Мына қара, көтеретін. Еба, ананы қалай күшті жасап қойған. Вообще жаттығу Ой, жасаймыз ой. ғой. Қараңыздар. Жүгіретін ғой, давай жүгірейік. Шығасың ғой. Бұл не сонда? А, анау да көтеретін. Анау ең кішкентайлары. Достар, мен осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын. Сіздермен болған Пабыққа және Е, бұрын. Давай. Ай, кеттік.